Алматы қаласында жақында ашылатын мұражайға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен барып, жаңа музейдің экспозициясымен танысты. Өңірдің бай тарихи мәдени мәнін көрсететін ірі ғылыми әрі мәдени орталық 11 экспозициялық залдан тұрады. Музей қорында 40 мыңға жуық экспонат, соның ішінде бейнелі өнерінің туындылары, қазақ этнографиясының үздік топтамасы, түрлі дәуір мен мәдениетке жататын тұрмыстық заттар, нумизматика жәдігерліктерінің жиынтығы және басқа мұралар бар. Ен жалпы Алматы қаласының тарих музейі өз есігін 2002 жылы ашты. Әуелі өзінің ғимараты болған жоқ, өкінішке орай. Әуелі орталық циркте, кейін Әлкей Халыныш Марғұлан атындағы археология институтына қарасты бір ғимараттың бөлігін жалғалып отырған болатынбыз. Ал енді тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай қаламыздың 1000 жылдық тарихына сәйкес Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолдауымен және де қала әкімшілігінің қолдауымен біз жаңа ғимаратқа көшіп, өзіміздің жаңа экспозициямызды құрдық. Музейді аралау кезінде мемлекет басшысы әлемдегі кез келген ірі қалада музейлер өте көп. Бұған біздің де ерекше назар аударғанымыз жөн. Музейлер туристерді көбірек тарту үшін қажет, ал туризм әрбір мемлекеттің экономикасының маңызды саласы деді. Жаңа мұражайда мультимедиалық технологияларды қолдану арқылы Алматының көне дәуірден қазіргі заманға дейінгі тарихы бейнеленген. Здесь показана история. Бұл музейде Алматы қаласының тарихы қола дәуірінен бастап көрсетілген. Мұнда заманауи технологиялар қолдану арқылы экспозициялық залдар көркемделді. Алматы қаласының маңында тарихқа толы жер, жәдігер, қазба ордалары көп. Соның барлығын жинақтап, қала тұрғындары мен қонақтарының қызығушылығын тудыратын жаңа орталықтың жақында ашылатыны жекемен қуантады.